Борышкердің мүлкіне әртүрлі атқарушылық іс жүргізу шеңберінде екі және одан да көп сот орындаушы тыйым салуы мүмкін. Аукцион арқылы мұндай мүлікті сатып алатын адам оған салынған аресттердің күшін жойғызу үшін сот орындаушыларына жеке-жеке жүгінетін. Кейде сот орындаушылары бас тартып, сатып алушы сотқа арызданып жатады. Заңдағы өзгеріс осы келеңсіздіктердің жолын кеседі. Егер сот орындаушы өзінің өндірісіндегі атқару іс жүргізу бойынша борышкердің мүлкін электрондық сауда саттық алаңына шығармай өндіріп алушыға тікелей беретін болса, онда сол сот орындаушы аталған мүліктегі барлық тыйымдарды шешіп тастайды. Өзі басқа сот орындаушылардың тыйымдарын шешеді. Азамат Бердібековтің айтуынша, заң жүзінде оңтайландырылып отырған тағы бір мәселе балаларға алимент өндіруге қатысты. Бұл тұрғыда сот орындаушыларына қатысты қолданылатын жаза қатаңдатылмақ. Егер сот орындаушылар осы уақытқа дейін атқару іс жүргізуінде созбалаңға салса, белгілі бір белгісіз бір себептермен, онда біз сот орындаушыларды тек қана жазалап қоятынбыз. Ал енді егер алименттің маңызы бар санаттағы жалақы өндіру, алимент өндіру санаттағы атқару өндірістермен бір айдың ішінде сот орындаушы нақты шара қолданбаса, сот шешімін орындауға байланысты, онда сол жеке сот орындаушының лицензиясын автомат түрде тартып алып қоюға заң міндеттеп отыр. Жанар Чапаева, Жаслан Жұбай, Тәулік.